Баршаңызға сәлем, менің берекелі асханама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге қатырылатын пәтір нанның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Өте жұмсақ, дәмді болып шығатын пәтір нанды жасап көрсететін боламыз. Бұрын газ жоқ кезінде даладағы ошақтың астына қатыратынбыз. Қазір газ болғандықтан үйге духовкаға қатырып пісірудің жолдарын көрсететін боламыз. Ең алдымен бізге қажетті заттарымыз: кішкене майонез, сүт қосып жіберемін. Сүтіміз жылы болу керек. Суымыз да қатты ыстық емес, жылылау болу керек. Кішкене су қосып, тұз қосып араластырып алатын боламын. Дрожжымызды, бір қасық дрожжды жылы суға араластырып 5 минутқа қойып қоятын боламын. Бетіне көпіршік пайда болған кезінде суымызға салатын боламын. Кішкене ақ майда қосып жібереміз. Ситадан өткізілген ұнымызды аз-аздан салып илейтін боламыз. Қатты болып қалмау керек. Жұмсақтау етіп қамыр илейтін боламыз. Өте дәмді болып шығады, достар, жасап көрсеңіздер болады. Менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып кетуді ұмытпаңыздар. Қажетті заттардың барлығын астында описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Пікірлеріңіз болса, комментарий бөліміне қалдырсаңыздар болады. Осылай қамырымызды жұмсақ етіп илеп алатын боламыз. Июі қанғанға дейін илеп аламыз. Қолымызды майлап жіберіп, тағы да илеп, бетін жауып, 1 сағатқа қойып қоятын боламыз. Достар, Instagram парақшамды да қалдырып кеттім. Ол жаққа өтіп көрсеңіздер болады. Осылай бетін жауып 1 сағатқа қалдырдым. Қамырымыз көтеріліп, әдемі болып шықты. 2 бөлікке бөліп, 2 зуалан, 2 нан шығатын болады бізде. Екіге бөліп алдым қамырымызды. Қамырымызды осылай жайып алып, 10 минутқа тағы да бетін жауып қойып қоятын боламын. Әлеуметтік желіде өз достарыңызбен бөлісулеріңізге де болады. Жасап көріп, пікірлеріңізді жаза кетсеңіздер болады. Бетін жауып 10 минутқа қойып қоямын. Осы кезде тапамызды газге қойып қыздырып алатын боламыз. Май ешнәрсе жақпайтын боламыз. Осылай майымыз, тапамызды қойып алып, 10 минут демалған қамырымызды тапаға салып қоятын боламыз. 5 минуттың ішінде осылай беттері көтеріліп, асты қызарған кезінде тапамыздан ауыстыратын боламыз астына қарай. Тағы 5 минут тұрғаннан кейін газдың астына духовкаға салып қоятын боламыз. Осы жерде қып-қызыл болып піскенге дейін пісіріп алатын боламыз. Мына қып-қызыл болып шықты.
өте жылдам, тез дайын болатын нандардың бірі. Жасап көрсеңіздер болады. Өте жұмсақ болып шықты. Достар, менің видеомды соңына дейін қараған болсаңыздар, алғысым шексіз. Сіздермен бірге болған сандуғаш. Менің арнама өтіп, қажетті рецепттерді алуларыңызға болады. Өте пайдалы, қолжетімді рецепттермен бөліскенмін. Келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар.